Қарағанды қаласының Майқұдық шағын ауданында Геннадий Головкин атындағы дене шынықтыру және сауықтыру спорт кешені ашылды. Заманауи спорттық құрылғылармен жабдықталған ғимараттың ашылу салтанатынан әйгілі боксшы Геннадий Головкин мен оның 10 мыңға жуық жанкүйері қатысты. Спорт кешені қалалық бюджеттен бөлінген қаражатқа салынған. Мұнда хаос пен бірнеше спорт зал орналасқан. Ел мерейін мұхиттың арғы жағында асырып жүрген жерлесіміз елбасы саясатының арқасында Қазақстанда спорт кешендердің саны көбейіп, жас спортшыларға жақсы мүмкіндіктер ашылып отырғанын тілге тиек етті. Бүгін кешенің ашылуына келген азаматтардың арасында болашақ чемпиондар бар деген үміттемін. Бұл балалар келешекте біздің туымызды халықаралық ареналарда, олимпиадалық ойындарда көкке көтеретін болады. Тек өз-өзіне сенімді болып, спортпен шұғылданса, менің жеткен жетістіктеріме де жетеді.